Мен Серікқазы Диана, номер 148 мектеп гимназияның 3 ә сынып оқушысымын. Абай Құнанбайұлының 175 жылына орай «Адам болам десеңіз» өлеңін айтамын. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсең нәпрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жайсаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүниеде өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз, білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз, ақыл сенбей сенбеңіз бір іске кез келсеңіз.